сәлеметсіздер ме тоғызыншы сынып оқушылары география сабағына қош келдіңіздер бүгінгі сабақтың тақырыбы қазақстанда жекелеген ресурс түрлерін өңдеу технологиялары орталықтар мен дайын өнім түрлері бүгінгі сабақ мақсаты табиғи ресурстардың жекелеген түрлерін өңдеу технологияларының сипаты негізінде қазақстандағы дайын өнім түрлерімен өндірілетін атайды өңдеу өнеркәсібінің анықтамасы және құрамы өңдеу өнеркәсібі бір немесе бірнеше саланың шикізатынан жаңа өнім алады сонымен бірге алынған өнім бірден тұтынуға дайын түрде не жартылай дайын өнім түрінде болады осылайша мысалы азық түлік өнеркәсібінің өнімдері ол ауыл шаруашылығы өнімінен алынған қайта өңделетін шикізат шұжық еттен алынан нан бидайдан өндіріледі өңдеу өнеркәсібі бірнеше салаға бөлінеді олар азық түлік жеңіл ағаш өңдеу металлургия химия ағаш даярлау машина жасау және тағы басқа экономиканың басқа салаларының өсуіне жиі мүмкіндік туғызатын жаңа технологиялар жасалуы сол саладағы айрықша жағдай сонымен қатар өңдеу өнеркәсібі өнімінің қосымша құны жоғары болады өңдеу өнеркәсібі аясында қазақстанның бірқатар артықшылықтары бар ол еліміздің табиғи ресурстық әлеуетінде өндірістік базасының болуында білікті жұмыс күшінің болуы ал біздегі өндірістік техникалық тұрғыдан жаңарту энергия және ресурс үнемдеу қолданған технология техникалық және экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз ету минералдық ресурстрты жоғалту қаупін төмендету және тиімді пайдалану бұл саланың барлық кәсіпорында артық болатын дамудың артықшылықтары болып табылады мысалға айтатын болсақ біз, біз қазір бірнеше қазақстанның өңдеу өнеркәсіптерінің географиясымен танысып өтетін боламыз яғни қалғандарын оқып алыңыздар ал енді біріншісі сол машина жасау қазақстанда ауыр ауыл шаруашылық жасау білікті біл, білдік Ә, білдек яғни станок ішінара құрал аспаптар жасау сонымен қатар электр техникалық машинелерін жасау неғұрлым жақсы дамыған экономиканың қажеттіліктеріне орай сала кәсіпорындары тау кен көмір мұнай металлургия және азық түлік өнеркәсіптеріне арналған жабдықтар көлік және құрылыс машинелерін шығарады сонымен қатар еліміздің машина жасау кәсіпорындарына металл кесетін бөлектер алматы қаласында аккумуляторлар талдықорғанда ортадан тепкіш сорғы нұр сұлтан қаласында рентген құрал, құралдарды ақтөбе қаласында өндіреді химия өнеркәсібі елімізде қырықтан астам химия кәсіпорындары мен өндірістері жұмыс істейді олар қазфосфат фосфатты өндіреді иә жшс тараз қаза, қазазот жшс ақтөбе құром қосылыстары ә, қосыл зауыты каустик ә, павлодар рика қазақстан өскемен нитрохим ә, сдт групп еврохим жаңада жамбыл облысы машина жасау осындай ә, жерлерде болады машина жасау қазақстанның химия өнеркәсіптерінің кәсіпорындары шығарған өнімдердің қатарына пластмасса химиялық талшық пен жіп автокөліктер мен ауыл шаруашылығы машинелері ә, арналған шиналар резеңке техникалық бұйымдарның көптеген түрлері хром қосылыстары кальций кабиді ойып түсетін өткір сода азот және фосфор тыңайтқыштары құрамында фосфор бар қосылыстар ә, син, ә, синтетикалық жоғыш құралдар күкірт және азот қышқылдары тағы басқа өнімдерді біз химия өнеркәсіп зауыттарында шығарады екенбіз мынай химия қасып, өнеркәсібі мына химия өнеркәсібі сонымен қатар химия өнеркәсібі белсенді ә, түрде дамып келеді атырау павлодар шымкентте үш мұнай өңдеу зауыты жұмыс істейді олар авто жанармай дизельдік қазандық жанар ә, жағармай авиациялық жер, ә, жер май мұнай бетумы мен басқа да мұнай өнімдерін өндіреді республикамыздағы мұнай өнімдеріне деген қажеттілікті барынша толық қамтамасыз ету мақсатында алдағы жуық күндері қазақстанның батысында ақтау қаласына жақын жерден тағы бір мұнай өңдеу зауытының құрылысын салу қарастырылды бұл сананы дамытудың келешегі мемлекет тарапынан болатын қалдауға және мұнайды Ә, кешенді өңдеуге -кеш жұмсалатын алдағы инвестицияларға байланысты болып отыр мұнай химия өнеркәсібі де қазақстанда ә, үлкен рөлдерді алып отырады тапсырма әр салаға арнап хештегтер кешенін әзірлейсіздер хештегтер санының құрамын орталықтардың дайын өнім түрлерін көрсете тей, тисіздер хештег хештег яғни бұл белгі иә немесе хештег ағылшынша хештег хаш таңбасы плюс так белгі микроблоктарда және әлеуметтік желілерде тақырыбы немесе мазмұны бойынша хабарламаны іздеуді жеңілдетуде қолданатын және торт таңбасымен басталатын тірек сөз немесе бірнеше хабарлама сөз мысалға мұнай өңдеу мына химия атырау бензин мысалы қазір салық сақтықта деп көрсетіп қояды ғой сол секілді хешчег жасайсыздар әр салаға арнап дәптерлеріңізге өңдеу өнеркәсібінің саласының және ішкі саласының атауымен жазылған хешшегтің әр тарабына қара, ә, тобына қарама қарсы геолокация таңбасын кейін өнеркәсіп саласы орталықтарының тізімін жазасыздар Бекті граммалар мен дайын өнім түрлерін көрсетесіздер және де мына ә, үлгі бар яғни мысалға кондитерлік өнеркәсіп бұл алматы қарағанды қостанайда орналасқан және де бұл компьютер печенье шоколад ирис вафли өндіреді дәл осылай басқасын жазасыздар иә Ә, мысалға мұнай деген секілді және де ойын тұжырымдар тапсырмасы салалар бойынша тақырыпты карта сыба жасайсыздар және оны қосымша сипат элементтермен толықтырасыздар карта сыбаны түсіндіресіздер назарларыңызға рахмет сау болыңыздар кері байланыс ретінде тапсырмаларды орындап жібереміз назарларыңызға рахмет